Ассалаумағалейкум. Бүгін мен сіздерге осындай футбольный доптың тігілуін көрсететін боламын. Ол үшін бізге 20 дана 6 бұрыш керек және 12 дана 5 бұрыш керек. Ал енді бастаймыз. Екеуін осылай беттестіріп қойып, тігіске 3 мм қалдырып тігіп шығамыз. Немесе лапкаңыздың бойымен қалдырып тіксеңіз болады. Бірдей қылып беттестіріп қоямыз. Осылай тігеміз. Осы 5 бұрышымызды 5 жағын айналдырып, 6 бұрыштан қойып тігіп шығамыз. Араларын тігіп шығамыз. Ол үшін 6 бұрыш пен 6 бұрышты біріктіріп, сосын тігіп, осылай 5 бұрышқа беттестіреміз. Артқа қарай бекітіп тігеміз, мықты болу үшін. Енді осы жерде айта кететін жайт, шетіне дейін тақап тікпейміз. 3 мм қалдырамыз, мінекей. Шетіне дейін тақап тікпейміз. Мына 6 бұрышты шетіне дейін тақамаймыз. Тігіске айналдыруға қара 5 бұрышты үстіне айналдырып тігуге орын қалдырамыз. Мінекей, астындағы тігістің біріккен жеріне дейін тігеміз. Өзі ине кіргенде белгілі болады, мына астындағы тігіске. Мына астындағы тігістің үстінен ине кіргенде белгілі болады, сол жерге дейін тігеміз. Сосын мына ақ 6 бұрышымызды 5 бұрыштың үстіне қарай айналдырамыз осылай. Мінекей. Мына жағын тіктік қой. Енді орын қалдырдық кішкене тігіске. Сосын осылай айналдырып, мына жерін тігіп шығамыз енді. Мінекей. Енді келесі 6 бұрышымызды мына жерге тігуіміз керек. Ол үшін астыңға қасындағы 6 бұрышқа теңестіріп қойып тігеміз. Тігіп келе жатып, шетіне дейін тікпейміз. Басынан бастап тігіп келе жатып, тігістің үстіне дейін, астыңғы қара мен ақтың біріккен жеріне дейін, тігісіне дейін тігеміз. Шетінен бастап тігеміз. Енді міне көріп тұрсыз ғой, мына 6 бұрыштың шеті мына қара астыңғы 5 бұрыштың үстіне мініп тұр. Сол мына тігістің үстіне келген уақытта тоқтаймыз. Тігіп келе жатамыз. Өзі ине кіргенде белгілі болады.
Міне, енді былай қайырамыз да тігеміз. Мінекей, тап осылай қалған екі алты бұрыштыра тігеміз. Міне төртеуін тіктік. Енді бесіншісін тігуді көрсетемін. Ол үшін ақтың үстіне беттестіріп қоямыз. Тағы алты бұрыштың үстіне беттестіріп қойып, дәл жаңағыдай міне қараның үстіне шығып тұр, ақ көріп тұрсыз, иә? Мына тігіс астыңғы екеуінің біріккен тігісінің үстіне келгенше тігеміз. Енді бұрамыз. Тағы да бұрамыз. Мінекей, осылай бес бұрышты айналдырып тігіп шығамыз. Енді осы тігілген алты бұрыштардың жан жағына тағы да бес бұрыштардан тігіп шығамыз. Дәл жаңағы әдіс бойынша басынан бастап тігіске дейін тігеміз. Астыңғы екі ақтың біріккен тігісіне дейін тігіп, қараны осылай бұрамыз. Ақтың үстіне қарай бұрамыз, айналдырып, сосын тігеміз. Мінекей, бәрін осылай қайталап тігіп шығамыз. Мінекей, үстіп осылай айналдырып тіге берсек, өзі доптың пішінін жаймен алады. Енді мына қара бес бұрыштардың шетіне айналып, тағы ақ алты бұрыштан қойып шығамыз. Осылай бесеуін айналдырып, тап манағы әдіспен тігіп шығамыз. Мінекей, осылай 5-6 бұрышты айналдырып тігіп шықтық бесеуін. Енді мына қалған қара 5 бұрыштың 4 жағын тігілді ғой. Енді қалған жеріне осылай тағы да 6 бұрыштан тігіп шығамыз. Сонымен доптың бір жағы дайын болады. Мінекей, дөңгеленіп келатыр доптың формасын алып. Енді осы қараны мына 5 бұрышты ақпен қоршау керек. Тап мана әдіспен тағы да тігіп шығамыз. Мінекей, доптың формасын алып дөңгеленіп келе жатыр. Енді бұны қоя тұрамыз. Екінші астыңғы жарты бөлігін тігеміз.
Ол үшін манағыдай тағы да бес бұрышты айналдырып ақ алты бұрыштармен тігіп шығамыз. Оның сыртына тағы да бес бұрыштарда тігіп шығамыз. Дәл манаға әдіспен тігіп аламыз. Мынау добымыздың бірінші бөлігі. Ал мынау екінші бөлігі. Екінші бөлігін тіккенде тек бес бұрышпен тоқтаймыз. Енді осыны бір-біріне тігеміз. Осылайынан айналдырып тігіп шығамыз. Мына бос орындарға бес бұрышты кигізіп, осылайынан айналдырып тігеміз. Ол үшін теріс қаратып алып, мына бес бұрышты ақ алты бұрышқа беттестіріп тігеміз. Ортасынан тігіп бастаймыз. Мінекей осындай бір-екі шаршы орын қалдырамыз. Тікпей ішіне қазір холофайбер ішін толтыру үшін сол жерден айналдырамыз. Ал ашық қалған жерін қолмен жасырын тігіспен тігіп шығамыз. Мынау добымыздың сырты осылай дайын болды. Енді ішін толтырамыз. Енді жаңағы ашық қалған жеріне осындай синтефон, мен метрлеп алынған синтефонды осылай түтіп салайын деп жатырмын. Ішіне холофайбер салсаңыз болады. Немесе поролон уақытталған поролон салсаңыз болады. Мен синтефонды осылай түтіп саламын. Допты бәрін тегіс орналастырамыз ішіне синтефонды және тығыздап саламыз. Немесе бұл доп синтефон салғаннан енді секірмейді ғой, кәдімгі доп сияқты. Сол себепті ішіне үрілмеген базардан допты алып, резин допты алып, ішіне салып аузынан. Сосын осы жерден салған жерінен доптың үретін жерінен үріп, формасын келтіріп, сосын тігіп тастасаңыз болады. Сол кезде доп секіретін доп болады. Мінекей добымыз дайын болды. Мына ашық жерін ақ жіппен, көрінбейтін тігіспен тігіп шығамыз. Осылайынан тігеміз. Мінекей жіңішке иінемізді алып, осылай сабақтап алып, мына тігілмеген жерден иіненің түйіншегін ішіне жіберіп тігеміз. Ішінен бірінші тігістің екеуінің біріккен жерінен иінені кіргізіп аламыз. Мінекей түйіншекті ішіне жібереміз. Ішінде қалды түйіншек. Енді көрінбейтін тігіспен тігеміз. Жаңа тігіске 3 мм қалдырдық қой. Сол сияқты қолмен тіккенде де 3 мм қалдырып тігеміз. Тап мына жіптің шыққан жерінен, қараның үстінен қай жерден шықса, ақтың үстінен дәл сол қатардан иінемізді кіргіземіз. Дәл сол жерден. Мінекей. Енді тағы да
дәл сол ақтың қасынан қараға кіргізіп шығарамыз. Тартқан кезде тігісіміз көрінбей, жіп ішінде қалады. Мінекей жібімізді тартқан кезде жасырын болып тігіс ішінде қалып қояды. Тап осы ақ жіптің шыққан жерінен мына жағына да сол жерде кіргіземіз. Мінекей жібіңізді тартсаңыз, тігіс көрінбейді. Осылай ашық жеріміздің бәрін, осы енді кішкене ашық жері қалды, біткенше осылай жасырын тігіспен тігеміз. Енді мен мықты болу үшін қайтаран кері қайтарап, кері қарай тігіп шығам. Қанша дегенмен балдар ойнағанда жыртылмау үшін бір қабат тігілгесін, сапасы болмасын деп, тағы кері қайтып тігіп шығамын. Мінекей мен жаңа жүрген жолыммен қайтаран кері тігіп шықтым мықты болу үшін. Енді мына жіпті сыртынан түйіншектеп, сыртына түйіншек қалдырып тіксек, онда ол әдемі болмайды. Сол үшін мына тігістердің үстінен кішкене жүріп, білдірмей. Кішкене тек ілдіріп, тігістердің үстінен 5-6 рет жүріп шықсаңыз болады. Біріккен жеріне инені кіргізіп, 1-2 мм осылай тігіс ішінде қалады, сыртына түйіншек түспейді. Болды, енді осы шығып тұрған жібімізді түбінен қия береміз. Себебі екі қайтара тіктік, сосын 1-2 жол жүрдік. Енді мінекей домымыз дайын. Жұмсақ, балаларға үйде ойнауға, айнаға тиюге қауіпсіз. Жастық қылып бастарына жатса да болады. Мына орташа доп. Ішіне мен жаңа айттым ғой, синтефонды үйдегі барын түтіп салдым. Сіздер холофайбер салсаңыз болады, синтепух салсаңыз болады, базарда килограмм весовой сатылады, соларды салсаңыз болады. Немесе жаңағы айтқандай доп арзан түседі, допты үрілмеген түрін алып, ішіне салып, үріп аузын тігесіз. Онда секіретін доп болады. Алты бұрыштың үлгісін шығару үшін диаметрін 90 мм қылып шеңбер сызамыз. Соның ортасын тауып, 2 жарты шеңбер сызамыз. Қиылысқан жерлерін біріктіріп, алты бұрышты шығарамыз. Бес бұрыштың үлгісін сызу үшін 77 мм шеңбер сызып, дәл ортасын тауып, тағы да дәл солай 77 мм шеңберді жартылай сыртынан өлшеп сызамыз. Әрі қарай қызыл сызықтарға қарап, циркульмен өлшемін алып, сыза береміз. Егер бізді түсінбесеңіз, Википедия сайтында барлығы анық айтылған. Ең бастысы, біздің көрсеткен шеңбердің өлшемімен бастасаңыз, біздің өлшемдегі доп шығады. Және де айта кететін жайт, 6 бұрыш пен 5 бұрыштың қабырғалары бір-біріне тең болу керек.
Осымен біздің бейне сабағымыз аяқталды. Егер де біздің мастер-классымыз ұнаса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаймыз. Және де алдағы уақытта көбірек бейне сабақтар салғанымызды қаласаңыз, каналымыздың кеңірек таралуына үлес қосыңыздар. Соған байланысты бізде просмотр лайк көп болғанына байланысты көбірек бейне сабақтар салатын боламыз. Қош, сау болыңыздар.